Аймақта Бекіре 2019 балық қорғау акциясы басталды. Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында бағалы балық түрлерінің уылдырық шашу кезеңінде өткізілетін жыл сайынғы шара мамырдың 31-ні дейін жалғасады. Акция аясында браконьерлік деректердің болуы мүмкін жерлерде мобильді рейдтік топтар тексеріс жүргізіп, су маржанына заңсыз ау тастағандарды қолға түсіреді. Жыл сайын сәуірдің бірінен мамырдың 31-ні дейін аралықта бекіре акциясы өтеді. Мақсаты бағалы балық түрлерін қорғау. Өйткені осы кезеңде балықтар уылдырық шашады. Теңіз маржанының санын көбейту үшін теңіз сақшылары рейдке шығып, заңсыз ау тастайтын браконьерлерді жауапқа тартады. Түпқараған ауданындағы аймақты 6 адам күзетеді. Олардың еншісінде 2 моторлы байда қайығы бар. Балтырғы жылмен салыстырғанда биыл енді қылмыстық істер азаңдау. Кішкене жаңағы айтқан бұқаралық ақпарат құралдарының арқасында шығуға және рейдтік жұмыстар мына ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметкерлері мен ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен біріккен рейд ұйымдастырғанның нәтижесінде қазіргі таңда басылып жатыр браконьерство. Қазіргі таңда жүріп жатқан 2019 бекіре операция бойынша үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Мінекей тексеріс барысында тағы бір ауға кезіктік. Баклашка, яғни бұның бас жағы, яғни қақпақ жағы суға теңізге ұңғып тұрады. Басы кіріп тұрады. Мінеке, осының басына жаңаға ау үлінеді, соған байлысты балықтар ауға түседі әрине. Мінеке, қазір арнайы құрылғымен ауды алатын боламыз. Бұл ауға балық түсіккен түспегенін бірге білетін боламыз. Белгіленген аймақ тексеру кезінде ондаған иесіз ау табылды. Тәртіп сақшылары ауды тәркілеп, ондағы балықтарды қайта теңізге жіберді. Сондай-ақ кезекті рейд кезінде бірнеше браконьер көзге түсті, артынан түсіп аңдып көрдік. Браконьерлер заң бұзғанын жасырмақ болып, барлық балық пен құрал жабдықтарды теңізге лақтырды. Күдіктілер құқық қорғаушыларды көріп қаша жөнелді, артынан қуып ауаға оқ атты. Қалайда тәжірибелі браконьерлер тоқтата алмадық. Жылдан моторлы қайықтың арқасында күдіктілер жауаптан жалтарды. Бұл жыл сайынғы мәселе, себебі әлі күнге дейін теңіздің тазалығы, оның құзырындағы мүлікті қорғайтын теңіз сақшыларының техникалары әлсіз. Десе де қолдағы байдамен біраз нәтижеге қол жеткізіп келеді. 94 рейдтік шаралар өтті. Оның ішінде әкімшілік құқық бұзушылар және қылмыстық іспен ұсталып отыр. Және иесіз ауылдар теңізден шығарылып, одан түскен балықтардың бәрін теңізге жіберіліп, тірілей. Үкіметке келген залалды болдырмадық, 36 миллиондай. Оған біздің инспекцияның өзінің күшімен осы айналдырған бір-екі байытымыз бар, соның арқасында. Бұдан басқа кедендік бақылау бекеттерінде, әуежайларда, вокзалдарда және ірі тас жолдарда Қазақстан Республикасынан тысқары балық өнімдерін шығаруға бақылау жұмыстары қарқынды атылып, заңсыз балық айналымы фактілері анықталып тоқтатылатын болады. Жігербек Тұрғанов, Нұрлан Қуанышбай, Сәбит Амангелдіұлы, Каспий Ақпарат.